Еуразия төріндегі елордамызда діни басқарманың ұйымдастыруымен тәуелсіз Қазақстан және ислам құндылықтары атты ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Алқалы жиынға Түркия, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан және Моңғолияның бас мүфтилері қатысты. Діни басқарманың төрағасы Наурызбай Қажы Тағанұлы. Түрлі тар жол тайға кешуді бастан өткерген еліміздің сын сағатында да бірлігі бекем болды. Ұлт болып елбасының жанына топтасты. Бодандықтан босап, еңсесін тіктеген Қазақстан бүгінде бейбітшіліктің феномені, жауласқанды жарастыратын бітімгер мемлекет екеніне ерекше тоқталды. Біз мұсылман бауырлас елдермен осы тәуелсіздіктің арқасында үлкен деңгейдегі қарым-қатынасқа қол жеткіздік. Дос, бауыр, көрші елдеріміздің ғалымдарын, бас мүфтилерді шақырып, өткен күндегі жақсылықтарымызды еске алу, кемшіліктердің орнын толтыру мақсатында көптеген бүгін ойлар, насихаттар айтылып жатыр. Тәуелсіздіктің құндылығын білу, осы кеңінен насихаттау үшін жастарымызға бір ғибрат болсын, үлгі болсын деген мақсатта өткізіп жатырмыз. Конференцияда сондай-ақ «Толық адам ғылыми идеологиялық талдау» кітабының және «Ихсан Аснова духовного воспитания» кітабы көпшіліктің назарына ұсынылды. Осы тәуелсіз 30 жылда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасын әуелімен тәуелсіздіктің тамыры деп бағалайды. Әлемдегі діни лидерлер басқа мемлекетте барлығы бас қоса алмаса да, Қазақстанның осы астанасына келіп бас қосатын дәстүрлі діни өкілдері үлкен дәстүрге айланды бұл. Біз басқа мемлекетте жүрсек те осы қазақ елінің тәуелсіздігіне, бейбітшілігіне, жақсылығына қуанып, ойлап, аңсап отырамыз. Жиын соңында мәртебелі меймандар Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына 30 жыл мерекелік медалімен марапатталды.